президент 31-ші дүниежілі қысқы универсиадада табысты өнер көрсеткен қазақстандық студенттер құрамасын құтықтады. қасым Жомар тоқаев командалардың бейік белестерді бағындыра белуіне тілектестік білдірді сіздердің жарқын жеңістеріңіз күллі жанкүйер қауымға сор қуаныш сыйлады Дүниежілі қысқы универсиадада шеберлік пен жеңіске деген ерік бірегей үлгісін құрама командамыздың тамаша жігерлендіріп жеңістерге бастайтыны анық деп жазылған құттықтау хатында ақштың лейк plaсет қаласында өткен қысқы да қазақстан он бір медаль жеңіп алды оның үшеуі алтын төртеуі күміс қалған төртеуі қола жарыстың соңғы күндерінде биатлоншыларымыз вадим куралес бекентай Тұрлбеков пен данииль васильев алтын медальға ие болды александр мухин даниил васильев пен сергей ткаченко командалық жарыста биатлоннан екінші орынға табан шорт тректен аралас эстафетада қыздар командасы мен ерлер құрамасы күміс жүлде атанды ал биатлоншы александр мухин мен шаңғышы ксения шалыгина қола жүлдені қанжығасына байлады шаңғы жарысынан қыздар командасы мен хоккейден ерлер командасы үшінші орынға табандыреді. Айты айта қысқы универсиадаға спортшыларымыз ұлттық студенттік спорт федерациясы атынан қатысты